Балтар областық сот бірнеше пилоттық жобаны қолға алған. Нәтижесінде өңір аумағында орын алған даудамайлар оңай шешіліп, қызмет көрсету сапасы артқан. Бұдан бөлек Уәлиханов ауданындағы қос ауылда билер кеңесі құрылыпты. Ақсақалдар бірлесіп, елді мекенде туындаған түйткілдерді тарқатуға атсалысып отырады екен. Бұл жайлы 2018 жылды қорытындылаған облыстық соттың жиынында айтылды. Өткен жылы өңіріміздің сот саласында бірталай шаруа атқарылыпты. Мәселен, облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының базасында фронт кеңсе жұмысын бастады. 192 шаршы метрді алып жатқан аумақта заманауи құралдармен жабдықталған 3 бөлме бар. Онда білікті мамандар тұрғындарға түрлі бағытта жылдам әрі сапалы қызмет көрсетеді. Одан бөлек бірнеше пилоттық жоба сәтті сыналған. Проекты по примирительным процедурам. Татуластыру үрдісіне арналған қос пилоттық жобамыз бар. Оның біріншісі мәселені сот процесіне дейін шешуге бағытталған. Яғни бағдарламаясында медиатор мамандар екі жақтың арасында туындаған істі қарап бір жақты етеді. Былтыр мұндай жандар 450 дауды реттеді. Ал екінші жоба сотта келісімге келуге арналған. Бұл жерде тұрғындарды судьялар қабылдайды. Олар жазбаша жолданған, банктік келіспеушілік және дау кезінде бір тарап өзге өңірден болса мәселелерін қарамайды. Қалған барлық өтінішті бақылауға алып, 5 тәулік ішінде қос тарапты шақырып, істі талқылайды. Өңірімізде сыналып жатқан пилоттық жоба бұл ғана емес. Бұдан басқа судья көмекшісі, цифрлы, смарт, отбасылық сот сынды бағдарламалар бар. Ерлан Айчанов әрқайсына жеке-жеке тоқталып, атқарылған істі баяндап өтті. Тағы облыстық сот төрағасы билер кеңесі жайлы да әңгімеледі. Бұндай жаңашылдықты былтыр Уәлиханов ауданының ақсақалдары қолға алыпты. Айтар болсақ, Қайрат және Қолыкөл сынды ауылдарының қарттары өздерінде ұйым құрып, дауларды шешуге атсалысатын болған. Бұл күні жиында қылмыстық істер жайлы да айтылды. Говоря о статистических данных. Статистикаға тоқталатын болсақ, былтыр өңірдің соттарына келіп түскен қылмыстық істердің саны азайды. Айтар болсам, 2017-те өткен жылға қарағанда заңбұзушылық фактілері 23%-ға көп тіркелген болатын. Бұның бірнеше себебі бар. Оның алғашқысы облыста қылмыс жасау деңгейі төмендеді. Ал екінші себебіне медиаторлардың тікелей қатысы бар. Олар мәселені сотқа жеткізбей шешті. Өз сөзінде Владимир Кириленко жоспармен де бөлісті. Алдағы уақытта өңір мамандары Шығыс Қазақстан облысының тәжірибесіне сүйеніп жұмыс істеуге ниетті. Яғни жергілікті сот өкілдері медиаторлардың көмегімен жәбірленушілердің пайдасына жазасын өтеп жатқандардан шығынды толық көлемде өтетіп алмақ. Осылайша заң бұзушының жазасын жеңілдету көзделген. Жиын соңында өткен жылы жұмысында үздік нәтиже көрсеткен соттар мен сала қызметкерлері марапатталды. Оларға жоғарғы сот және облыстық сот төрағаларының мақтау қағаздары мен алғыс хаттары табысталды. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.